биыл мұсылмандар үшін қасеттай рамазан екінші сәуірде басталып бірінші мамырда аяқталады осыған байланысты еліміздің бас мүфтейі наурызбай қажы тағанұлы ораза мен дінге қатысты сұрақтарға жауап алу үшін ақпарат беру орталығының ашылғанын хабарлады ақпарат орталығының діни мамындары қазақ және орыс тілінде ақпарат беруге дайын Бил мешіттерде жамағатпен намаз оқу кезінде маска тағуға сақтауға ешкім міндеттелмейді яғни намаз қалыпты жағдайда оқылады биылғы пітір садақа адам басына шаққанда 500 жүз теңге деп бекітілген садақа беру үшін қазір мешіттердің жанында арнайы терминалдар қойылған одан бөлек мобильді телефондағы түрлік қосымшалар арқылы да садақа беруге болады айта кетейік бас мүфти рамазан айының алдында қазақстандық кәсіпкерлерді халықтың тұрмыс жағдайын ескертіп ескеріп әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық түлік бағасын он пайызға дейін төмендетуге шақырып отыр діни басқарма жанындағы зекет және қайырымдылық қоры қасиетті айда шарапатты рамазан рамазан қоржыны рамазаннан тәбәрік сынды ауқымды республикалық қайырымдылық іс шараларды ұйымдастырады осы ретте еліміздегі барша мұсылман жамағатын қайырымдылық акцияларға белсенді түрде үлес қосуға шақырамын